Намат хоккейшілері Қазақстан чемпионатының финалына шықты. Қатарын Барыстың ойыншыларымен толықтырған Елорда командасы жартылай финалда Көкшетаудың Арланын жеңді. Соңғы шешуші жетінші кездесу 5-3 есебімен аяқталды. Намат сапынан Ярослав Евдокимов үш шайбаны еншісіне жазса, Никита Михайлов пен Кирилл Панюков та мергендік танытты. Намат Қатарынан үшінші мәрте ел біріншілігінің финалына жолдама алды. Енді астаналық хоккейшілер Атыраудың Бейбарысы мен бас жүлдені сарапқа салады. Астана велокомандасының капитаны Мигел Анхел Лопес Испаниядағы Вуэлта Каталония турында топ жарды. Колумбиялық велоспортшы тау жолдарынан тұратын 4-ші кезеңде жеңіске жеткені белгілі. Басты қарсыластарынан ұзап шыққан Лопес қалған кезеңдерде тізгінді ешкімге ұстатқан жоқ. Соңғы 7-ші кезеңде Астана капитаны жеңімпаз атанған Давид Формуладан 55 секунд ұтылып, мәреге 13-ші болып келді. Жалпы есепте Мигел Анхел Лопес 2-ші орын алған Адам Йейтстен 14 секунд озып кетті. 3-ші орын Эган Берналға бұйырды. Осы жарыста топ жарғаныма қатты қуанып тұрмын. Қандай сезімде тұрғанымды айтып жеткізе алмаймын. Бұл көп күндік біздің команда үшін маусымға дайындықтың негізгі кезеңі саналады. Бүгін біз көздеген мақсатымызға жеттік. Апта бойы командадағы барлық жігіттер тамаша жұмыс істеп, маған жақсы көмек көрсетті. Швейцариялық теннисші Роджер Федерер Майами Оупен турнирінде топ жарды. Мастерс санатындағы жарыстың финалында ол америкалық Джон Изнердің осал тұсын тапты. Есеп 6-1, 6-4. Федерер спорттық мансабындағы 101-ші жүлдесіне қол созды. 37 жастағы теннисші әлі де бабында екенін байқатты. Биыл ол Дубайдағы турнирде де жеңіске жеткен еді. Менің армандарым орындалды. Қазір теннистен ләззат алып жүрмін. Ешқандай қобалжу жоқ, тек өз ойын өрнегімді көрсетіп келемін. Алғашқы сетте көп қателіктер жібердім. Алайда ойын соңына қарай басымдық таныттым. Жалпы бұл апта мен үшін сәтті өтті. Ең бастысы көңіл күйім көтеріліп, сайысқа деген қызығушылығым артты.